Былтыр Қытайда онлайн сатылған тауарлардың 40% сапасыз көшірме болған. Электронды сауда саттық өскен сайын тұтынушылардың да құқығы жиі бұзылады. 2014 жылы интернет дүкенінен тапсырыс беру 40%-ға өсіп 442 миллиард долларға жеткен. Ал бүгіндері Қытайда тауарды жеткізіп берумен айналысатын компаниялар бойдақтар күніне қызу дайындалып жатыр. Жылдағыдай 11 айдың 11 күні онлайн дүкендер сатып алушыларға жаппай жеңілдік жасайды. Сондықтан бұл күндері компаниялардың жұмысына үлкен күш түседі. Олар осы бастан қарбаласқа қамдана бастады. 2011 немесе бойдақтар күніне бір апта қалды. Соған қарамастан Қытайдың көптеген қалаларында осы бастан қарбалас байқалады. Тек пошта қызметі арқылы тасымалданатын зат 140 миллионнан асады деп болжанады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 40%-ға артық болады деген сөз. Жалпы 2 аптаға созылатын шопинг фестиваль кезінде 200 миллионның тауарына тапсырыс берілмек. Заттарды дер кезінде жеткізушілердің бірі Ли Шуюй. Таңғы сағат 6-дан түнгі 11-ге дейін тасымал жасаймыз. Ұйқысыз күндер жақындап келеді. Бірақ табысымызда молаяды. Сақадай саймын дейді. Тасымалдаушы болып істеп жүргеніме 4 жыл болды. Жұмысым өзіме ұнайды. Тапсырыс өткен айдың соңында көбейіп кетті. Қазір күніне 800-ға жеткіземіз. 11-ші қараша күні 2 есе көп болады. Өткен аптада Таобао және Тимол интернет дүкендеріне жеңілдіктер мен акция басталып кетті. Тауарларды жеткізуде кедергілер болмас үшін курьерлік компаниялар осы бастан жұмысшылар мен машина санын арттырып жатыр. Тіпті арнайы маршрут сызылған. Өткені жеткізіп беретін қызмет үшін әрбір минут қымбат. Біздің аумақта тасымалға қазір 20 адам жауап береді. Таяуда олардың қатары тағы да 10 адамға көбейеді. Биыл Қытай қоғамдық қауіпсіздік министрлігі бақылаудың жаңа тәртібін енгізді. Енді тауар алушы затты әкеліп берген адамға жеке төлқұжатын көрсетуі тиіс. Бұл қос тараптың да қауіпсіздігімен алаяқтарға ұрынып қалмау үшін қажет деп отыр. Әлем бойынша 200 елдің тұтынушылары бойдақтар күні жаппай жеңілдікпен тауар сатып алады. Былтыр тек Алибаба компаниясы күніне 57 миллиард юаньның тауарын сатып рекорд орнатқан болатын. Биыл бұл көрсеткіш тағы өспек. Рубек Бекен, Жансы, 24 кезет, Қытайдан.